Сәлем достар, сіздермен бірге болатын бүгін мен Ернұр Лайф және мен бассам достар, бүгін біздер дейтін осындай бір сырғанақтан, какой-то бір сырғанақтан сырғанайтын боламыз достар. Мен алдымен бір заттарды қоя салайын, осы заттар бізге керек болмайды әзірге. Ну достар, бұяқта кішкене болса да өзгерістер болды десем де болады бұл жерде. Ана жаққа қараңыз, қазір ол жақтарды көрсетемін. Кеттік ал. Бірінші водопадтан кетейік. Достар, кайф. Бірақ автоповороттан шығып кетпесең болады әйтеуір. Асықпай жүресіздер достар мына жақта. Короче, өзім жасадым мынаны. Субафарк десең. Еба, бұрылыс, дрифт вообще, достар, дрифт. Достар, сіздер де құратпай подписаться қызыл кнопкасын басып, комментарий жазу, лайк басып отырыңыздар достар. Және колокольчик басып қоюды ұмытпаңыз. Сол кезде сіздер менің видеомды жібере алмайтын боласыздар. Мына жақта екі жер тұр екен. Жарайды, біз бірінші мына жағын таңдаймыз. И бізде базар жоқ достар, базар жоқ. Мен зато малты аламын, кайф достар. Мен малты масамды ұша аламын ғой. Бұл жерде кішкене қателіктер болды достар, бұны салып жатырған кезде. Сондықтан бұл жерде мен ұзағырақ салдым достар. Кеттік ал, дрифтпен, шашковайтпен кетіп қалайық. Е, бар шашковайтпен деп жолдан шығып кеткенсің. О, таптым достар. Бізге қазір изи шашковайт жасауға болады ғой. Қазір қараңыздар, топ жеріне келеміз да. Короче, осы жер ғой деймін. Анау қандай жер? Жерге түсуге болмайды. И, наверное, таңдаймыз да. Изи шашковайт жасап кетеміз достар. Эй. Шашковайтымыз изи болып отыр әзірге. Ал екі жолдан біз қазір мына жақты таңдайық достар. И разгонды аламыз, и бізде ол достар. Офигеть. Достар, менде өстірәсі, менде чатмадым, по-моему, я чатмадым. Жарайды достар, мына жақта бізде дөңгелек әлі тұр, мына жерде новый бір жер пайда болды десем де болады. Біздің төрт көлігіміз әлі тұр, әлі тұр. Мына жерде көлік таситын көлік тұр. Мына жерде сундук үй тұр. Бұл новыйдан жасалған достар. Бүгін ғана жасадым бұны достар. Дата осы достар. Так, біз енді мына жаққа қарай барайық. Төмен жағы үй достар. Әлі бұл жақта сәндеген жоқпын мен. Мына жаққа барамыз, мына жаққа барамыз достар. И бізде тағы бір достар, мен қосқаным, короче, мына жағында ғой деймін. А, міне. Қараңыздар. Так, мына қараңыздар. Енді Қытайдың лапшасында емес, қазір досым, тоярлықтай тамақтанамыз. Тыйым болсын. Қалай тынысымыз, қазір құштарлы жұмысымыз, режим. Ю, достар, каналға жазылып отырыңыздар, лайктарыңызды басыңыздар. Қарашы, толған қанша статуэтка. Перезагрузка. Бағалап тарту етті. Соңына дейін кейбірі қалды, кейбірі кетті. Қазір көшеміз жарық болып еті кетті. Этно рэпті түсіндірдік ақыры. Қазір ғана қозғап жатыр сенен қалған тақырып. Өзгермедік, қалдық өз ойымызда. Қызықтырып көзімізді тұрсын қанша шақырып. Так, нерге тұрады достар? Кетесіз ауасына қаланың. Мен үшін пары, сіз үшін сыйлығы балаңның. Әрине сіздерге ұнайды ауасы даланың. Болғанын қалаймын. Қараңыздар, достар, біз қазір қысып қаламыз. Сіздердің бөлмелеріңіз кіргенде Қазір достар. Короче, достар, осы. Nerede? 11, 12 деген санды қыр жасағам, міне сундукты жасап. Так, не істесек болады екен достар? Что там маған бір идея келіп тұр. Десең, там дым идея келіп тұрған жоқ. Давай, достар, жасап. Бәрін бочкаға достар, прикинь. Қазір күтіп тұрыңыздар. В общем, короче, достар, сіздермен бірге болған Эрнұр Лайф. Барлықтарыңызға пока пока чао.